Сәлеметсіздер, сүйікті жазылушыларымыздың бірінен осындай сұрақ келді. Осыны басқанда видео было изъято из публичного доступа в связи с обращением правообладателя деген осы деген не деген сұрақ келді. Жауап берейін, қысқадан нұсқа жалпы ВКонтактеде осындай кино қарап жатырсам, тіпті видеоларда осындай болады. Бұл қайдан, бұл компаниялардан келген. Мысалы, осы киноманияның админі осындай киноны шығарады. Шамамен бір күн, екі күннен кейін компания көреді жалпы. Мысалы, бір компания человек болып шығарған компания көреді. Біздің киномызды рұқсатсыз, яғни құқы жоқ группа салды. Яғни киномания дым қатысы жоқ осы человек болып шығарған компаниясына. Неге біз миллиондаған ақша бөлеміз, оны тегін осы группа шығару керек. Компания өзі шығарады оны тегін, бірақ әзірше емес. Әзірше ол кинотеатрлардан болып жатыр, негізінде человек-паук деген кино. Неге біз шығару керекпіз деген осы жерде, яғни компания үлкен қаражаттар жоғалтады осыдан кейін. Сіздерге соны ескертіп кетейін. Сонымен қорытынды, осындай видео немесе кино көрсеңіз, онда компания ВКонтакте арқылы өшірткізген, яғни ВКонтактінің служба поддержкасына жазады, сосын ВКонтакте оны алып тастайды, бірақ видеосы қараңыздар тұра береді. Сонысымен қызық. Болады 2017 жыл, соғанда мен беріңіздер, жақында шыққан кинолар, немесе жақында шыққан бір сонда бір видеолар болса, онда компания егер ВКонтактеге шықса, онда осындай мені шығып тұрады. Видео қысқадан ұсқа, біліп жүремге жазламыз, лайк басамыз, ойлаймын осы видео сіздер кішкене болса да пайдасы тиді деп. Біліп жүремді болмасаңыздар, подписаться деген бар төменде, соң подписаться етіп жазылып қойыңыздар.